Сәлем қыздар, мен бүгін сіздерге осындай үлпілдек, бассаң қайттан орнына келетін, жұмсақ, опарасыз дайындалатын бауырсақтың рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қарап шығыңыздар. Алдымен бізге су, сүт, тұз, шекер, сұйық май, жұмыртқа, бөлме температурасындағы сары май және ашытқы қажет. Ыдысымызға жылы суымызды және де жылы сүтімізді құямыз. Үстіне ашытқымызды саламыз. Яғни мен грамдарының барлығын описание бөліміне жазып кетемін. Тұзымызды саламыз. Шекерімізді саламыз. Және жақсылап араластырамыз осындай венчиктің көмегімен. Қыздар, қорықпаңыздар, опарасыз біздің бауырсағымыз жақсы шығады. Енді осының үстіне бөлме температурасындағы сары майымызды салып араластырамыз. Үстіне жұмыртқамызды саламыз. Жақсылап араластырамыз тағы да. Енді осының үстіне кішкене сұйық майымызды қосып, тестімізді венчиктің көмегімен біркелкі араластырып шығамыз. Бізде біркелкі осындай сұйық масса пайда болды. Енді осының үстінен еліктен өткізіп, ұнды салып шығамыз. Ұнды міндетті түрде еліктен өткіземіз, қыздар. Себебі еліктен өткізілмеген ұн біздің қамырымызға кері әсерін тигізеді. Еліктен өткізілген ұн, яғни біздің бауырсағымыз воздушный әдемі көтеріліп шығатын болады. Жақсылап қолдың көмегімен осылай араластырамыз. Егер қыздар менің видеом ұнаса, каналыма жазылып, лайк басып, комментарий бөліміне өз ой пікіріңізді қалдырып кетіңіз. Қамырларыңыз өте қатты немесе өте жұмсақ болмауы қажет. Орташа қамыр илеп шығамыз. Міне біздің қамырымыз осындай болды. Енді екі қолдың көмегімен қамырымызды осылай басып шығамыз. Ешқандай да комок, ұн қалмауы қажет. Неге олай басатынымыз, біздің қамырымыздың июі қанып, яғни ашыған кезде өте жақсы тез жайылатын болады. Міне, көрдіңіздер ме, біздің қамырымыз дайын болды. Енді осының бетін жауып, орап, жылы жерге 2-3 сағатқа қойып қоямыз. Міне біздің қыздар қамырымыз ашыды.
Енді осында ұнның көмегімен домалақтап шығамыз. Негізі ашыған қамырды 2-3 қайтара қайтарсаңыз, бауырсағыңыз өте әдемі шығады. Мен асығыс болғандықтан бірден пісіріп жатырмын. Осылай бірінші мен шеті шелпектің қамырын дайындап аламын. Содан кейін барып бауырсақтың қамырын дайындаймын. Міне қыздар, барлығын мен дайындап алдым. Енді мен қамырымды жаям дегенше майымды қыздырып қойып, осылай шеті күлшемді жайып бастадым. Қалыңдығы өте жұқа, өте қалың болмайды, орташа жайып шығамыз. Қамырларымызды осылай 10 минуттай көтертіп қоямын. Оған дейін майымның астына жай отта қоямын, қызып кетпейді. 10 минуттан кейін бауырсағымды пісіріп бастаймын. Міне біздің майымыз өте қатты қызған жоқ, қыздар. Енді осыған бауырсағымызды салып шығамыз. Екінші жағын аударамыз. Міне біздің бірінші шелпегіміз дайын. Шелпектеріміздің барлығы пісіп шықты. Енді мен осындай құрылғының көмегімен бауырсақтарымды домалақтап кесіп алдым. Сіздер өздеріңіздің қалауларыңызша кессеңіз болады. Енді осыны пісіріп шығамыз. Енді осы домалақ бауырсақтарымызды пісіру қиындық тудырады, себебі көтерілген кезде екінші жағына аударылу қиындық болады. Соны мұқият жасасаңыздар болады. Осындай бір жағынан вилканың, яғни шанышқының бір жағымен осындай шолпының көмегімен баса отырып пісіріп аламыз. Міне қыздар, біздің өте жұмсақ бауырсақтарымыз осылай пісіп жатыр. Міне біздің бауырсақтарымыз дайын болды, қыздар. Жасап көріңіздер, сіздерде де осылай шығады деп сенемін. Яғни менің каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңырау белгісін басып кетіңіздер. Сіздермен болған Кәмшат.
Келесі видеомда тағы да тәтті түрлерімен немесе тоқаш түрлерімен бөлісетін боламын. Сау болыңыздар.